Шымкент қаласы бойынша қажет төсек орындар, госпитальдар толық дайын. Нақтырақ айтқанда, қалада барлығы 680 төсек орын арналған провизорлық стационарлар бар. Олар қалалық жұқпалы ауруханасында және Мейірім оңалту орталығы мен Атамекен медициналық орталығында орналасқан. Қосымша 1456 төсек орын арналған карантиндік стационарлар қарастырылған. Сондай-ақ бүгінгі күні 200 төсек орынды жедел салынатын инфекциялық госпитал салу мәселесі қарастырылуда. Сонымен қатар бізде қосымша тағы да 200 модульді инфекциялық стационар құрылысын жүргізу жоспарлануда. Барлық медициналық ұйымдарда 2 айлық дәрі-дәрмекпен және қорғаныш заттармен бәрімен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар амбулаториялық деңгейде тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету науқастарға жүргізіліп жатыр. Шахарда жаман індет жұқтырғандар саны 3-еу. Алғашқы 2-еуінің жағдайы жақсарған. Ал күні кеше коронавирус жұқтырған азамат қалалық жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылған. Оның жағдайы тұрақты. Пациенттермен байланыста болған азаматтар анықталып ауруханаға, карантинге жатқызылды. 3 науқастың біреуі ер азамат, 96-шы жылғы. Оның қазіргі жағдайы жақсарған. Динамикасы бойынша емін жалғастыруда. Екінші азаматша 1970 жылғы, ол бессимптомный клиника дейді, симптоматикалық шығандай жағдай, клиника белгілері жоқ, жағдайы қанағаттандырлық. Үшінші науқас 1969 жылғы ер азамат, ол кісі қазіргі таңда инфекциялық ауруханасында жатыр. Жағдайы тұрақты, республикалық клиникалардың мамандарымен консультация жүргізіп, емін жалғастыруда. Эпидемиолог мамандар тарапынан тіркелген ауру ошақтарында заластандыру жұмыстары ұйымдастырылды. Инфекция табылған тәуелсіздікке 20 жыл және Самал бір шағын аудандарында карантин жарияланған. Айта өтейік, 3-ші мегаполисте медициналық бақылауға алынған азаматтардың саны 504. Оның ішінде 177 адам стационарлық бақылауда жатса, үй карантинінде 255 адам бар. Қоңырау шалу арқылы мониторингте 72 адам қадағалануда.